Қазақ телевизиясының тарихында тұңғыш рет біздің саяхатшылар жер шарын кемемен айналып шығады. Олар 4 айдың ішінде 100 мың шақырымнан астам қашықтықты артқа тастап, барлық континенттерді аралайды. Әлемнің 40-тан аса мемлекетінің 100-ден астам қаласында болады. Салам, Казахстан! Данияр Орал, 28 жаста, журналист. Бос уақытында кітап оқығанды және спортпен айналысқанды ұнатады. Дүние жүзін аралау оның бала кезгі арманы. Біз саяхаттаған кеме Куин Элизабет деп аталды. Оның үлкендігі сондай, шамамен бір футбол стадионының алаңындай болады енді. Ал биіктігі 15 қабат. Сапар Ысқақов, 73 жаста, мамандығы инженер-құрылысшы. Екі мәрте жыл адамы атағының егері, меценат және өнер жанашыры. Саяхаттауды өткен ғасырдың 60-шы жылдары бастаған. Осы уақытқа шейін мен 101 елде болдым. Бірақ осы жолғы біздің саяхатымыз бұрынғыдан кішкене өзгешерек. Парсы шығанағына келгенде күн сәулесі де қыза түсті. Туристер теңіздің таза ауасын жұту үшін самал ескен лайнердің төбесіне көтерілді. Көңіл күйлері жақсы. Біреулер ән тыңдап отырса, енді бірі күнге қыздырынып жатыр. Ал біздің жігіттер сайысқа дайындалып жүр. Спорт адамның қанаты дередін. Неге десеңіз, сіз үнемі спортпен айналысқан сайын, үнемі қозғалыс үстінде боласыз, үнемі даму үстінде боласыз. Қазір біздің ең жоғарғы палубада орташа теннис корты бар, батл теннис дейді. Бұл енді үлкен теннис те емес, кішкентай теннис те емес, орташа. Ракеткалары да ағаштан жасалған қызық. Содан қазір жарыс өтеді, мен қатысамын. Үмітсіз шайтан, мүмкін бірінші орын алармыз, көрейік. Бұл лайнердегі алғашқы жарыс емес, аптасына 3 рет ұйымдастырылатын сайыста бағы жанғандардың арасында біздің Данияр да бар. Сондықтан тартысты кездесудің болары анық. Жарыс басталмай тұрып, алдымен біраз жаттығып алу керек. Мына келіншектер керемет ойнайды екен. Ау! Туристер 4 ай бойы кемеден шықпай бүткіл әлемді шарлайтын болғандықтан кемеде барлық нәрсе қарастырылған. Соның ішінде спортпен айналысуға толық мүмкіндік бар. Оның ішінде жаңа тренажер залы дейсіз ба, теннис ойнауға болады, стөл теннисі, крикет ойнауға болады. Басқа да тағы да көптеген ойын сауық түрлері өте көп. Біздің қарсыластарымыз оңай шағылатын жаңғақ емес. Міне, қазір жаттығудан ақ байқауға болады. Қыз келіншектер де, басқалары да керемет ойнайды екен. Алдымен жарысқа қатыспас бұрын, сіздің есіміңізді жазып алады. Сосын кейін көрдіңіздер ғой, картаны тартасыз өзіңізге. Сізбен бұл жерде екі адам, екі адамға қарсы ойнайды. Яғни өзіңіздің командаласыңыз таңдап аласыз. Маған үш деген карта түсіпті. Қазір екінші үш кімде, сол менің командаласым болады. Данияр жапондық келіншекпен бірге командада бірге ойнайтын болды. Қазір олар мына жұпқа қарсы тұрады. Жарысқа ең бірінші рет келген кезде, әрине басында ұтылып, дұрыс ойнай алмай сондай жағдайлар болған. Бірақ кейін әбден машықтан алғаннан кейін, үйреніп алғаннан кейін
ракетканың құлағында ойнайтын болдық. Бір емес, бірнеше рет сол кемеде ұйымдастырылған жарыстарда қатысып жеңіске жеттім. Жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Тартысты кездесудің нәтижесінде Даниярдың жұбы жүлделі бірінші орынға ие болды. Бұл ел тек шариат заңдары бойынша өмір сүреді. Театр, кинотеатр, тағы да басқа ойын сауық орталықтары мүлде жоқ. Бұл елге жылына 6 миллионнан астам мұсылман қажылыққа келеді. Біздің жігіттер де 5 парыздың бірін орындауға қасиетті Меккеге аттанды. Тур де Хабардың Сауд Арабиясындағы саяхатын жіберіп алмаңыздар. Тур де Хабар. Мекке мен Мединаға кемемен бару мүмкін емес, сондықтан Джидда қаласын аялдап. Бұл Сауд Арабиясындағы үлкендігі жағынан екінші қала. 3 миллион 600 мыңға жуық тұрғыны бар. Шаһарда құрылыс жұмыстарының қызу жүріп жатқаны байқалады. Мына тұрған біздің Джидда порт қаласы осырадан ерте кезде дүние жүзіне белгілі теңіз саяхатшысы Синдбад жорыққа аттанған. Ол кісінің енді талай жерге барған білесіз, бірінші барған жері Индия болады. Қазір сол осында осы спортта тұрмыз. Джидда сөзін қазақшаға аударғанда әже деген мағынаны білдіреді. Тап осы шаһарда Хауананың бейіті бар. Атау соған орайластырып қойылған деседі. Джидда Қызыл теңіздің шығыс жағалауында орналасқан қала. Мұнда қажылыққа баратын халықтың басым бөлігі аялдайды. Арабтың балалары жағажайдан ракушка іздеп жүр. Ал біз қазақтың баласы топай тауып алдық. О, міне алшасынан түсті. Асығыңыз осылай үнемі алшасынан түсті. Кішкентай кезімізде осындайларды қаптап жинайтынбыз. Ауылда не көп, мал көп. Қойдың, сиырдың, жылқының осындай міне жинап, оларды қанымен бояп, кәдімгідей коллекция жасап, балалық кезім есіме түсіп жатыр. Біз қазақтың баласымыз ғой, аға, міне асық тауып алдық жағажайда. Бұл жақсырым қазақтың. Топай топталған адам ол үлкен байлыққа кездеседі деген сөз. Әумин. Асық тауып алсаң, арғымақ табасың, топай тапсаң, үлкен байлыққа ие боласың. Теңіздің жағасында шетелдік туристер аса көп емес. Жергілікті тұрғындар ғана балық аулап серуендеп жүр. Қыс айларында бұл жақта 30 градус ыстық температура салқын болып есептеледі. Суға түскендерді көрсе, жергілікті тұрғындар оларды моржылар дейді екен. Ал туризм маусымы мамыр мен қараша айларында 45 градустық ыстықта қыза түседі. Қаланың шетіндегі далада жерленген. Бәрде барған адам сол жерді көргісі келеді. Бірінші енді Хауана анамыздың жері. Сондан оны әже дейді екен. Ал енді мынау неде аңызда бар ғой. Адам мен Ева алма бағында барып, байқамай сол алманы жеп қойған, содан кейін барып күнәлі болып, Алла Тағала олы мынау жұмақтан қуған. Сол бірінші жұмақтан қуылған уақытында келген жері Мекке екен. Бұл шаһармен қоштасуға тура келді. Біздің жігіттердің ұстанған бағыты қасиетті Мекке. Өздеріңізге белгілі, Мекке мен Мединаға тек мұсылмандарға ғана өтуге рұқсат бар. Әрбір қазақ баласының мұсылманның 5 парызы бар өмірді атқарады. Осы 5 парыздың ең үлкені және маңыздысы қажылыққа бару. Әрбір адам ең болмаса бір рет қажылыққа бару керек. Қажылық деген Мекке мен Мединаға бар, Мұхаммед пайғамбарымыздың бұрынғы болған жерінде болу. Кағбаны 7 рет айналып шығу, басқа да әртүрлі тәртіптері бар.
Бұл 2 метрлік ақ матаны қажылыққа баратын барлық адам кию керек. Құдайдың алдында бәрі тең деген дайғақтайды. Мейлі ол бай болсын, кедей болсын, бастысы адамдардың ішкі жан дүниесі жай табу тиіс. Меккеде қонақ үйлер не ғұрлым? Қағбаға, яғни орталық мешітке жақын орналасқан сайын, сол ғұрлым қымбат болады. Ал біздің орналасқан қонақ үйіміз тура мешіттің алды. Қазір мен өзімнің бөлмеме бара жатырмын. Маған 215-ші бөлме керек. Міне, мен тұратын бөлме осы. Ал қазір мен сіздерге бұл бөлменің ең бір керемет көрінісін сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Адам не деген көп десеңізші. Қағба бұл Құдайдың жалғыз екенінің символы. Кезінде мұнда әлемдегі барлық дін өкілдері келіп дұға жасаған. Тіпті оның ішінде еврейлер мен христиандар да болды. Ал соңғы 1400 жылда бұл тек мұсылмандардың ғана киелі орын саналады. Олар мұнда миллиондап келеді. Мекке қаласы Сауд Арабиясында таудың баурайында орналасқан. 260 шаршы шақырым аумақты алып жатыр. Ислам дініне дейінде бұл жер қасиетті орын саналды. Мұнда ағаш кесуге, аң аулауға, соғысуға болмайтын. Орталық бөлігінде Аль-Харам мешіті орналасқан, ал оның тап ортасында Қағба бар. Мұсылмандар Қағбаға мадақ айтпайды. Олар Аллаға сыйынады. Қағба бұл 15 метрлік тас. Қағба тасын адамға Құдай жіберген делінген. Ал алапат су тасқынынан кейін оны Авраам қайта тұрғызған. Тастың оңтүстік шығыс бөлігінде ашық жері бар. Көптеген мұсылмандар сол тасқа қолын тигізіп, сүйіп жатады. Данияр мен Сапар да мыңдаған мұсылмандармен бірге Қағбаны жеті рет айналып шықты. Егер де жүрегіңіз нашар болған болса, онда бұл жерде абайлау керек, жалғыз жүруге болмайды. Қажылық жасаудың тарихы мұсылман дініне дейін пайда болған, бірақ қанша жыл бұрын екенін ешкім білмейді. Ислам дінінде қажылық Авраам пайғамбардан басталады деген бар. Алланың әмірімен ол Қағбаға адамдарды мінәжат етуге шақырады. Дегенмен халық еділ ағымына бұрылып кетеді. Сол тұста Мұхаммед пайғамбар мұсылмандарды тура жолға салған. Біздің енді аналарымыз Айша деп айтайық. Сол кісі балалары жаңағыдай өте күннің көзінде ыстықта шыдай алмағаннан кейін сол шырылдап жүгіріп іздеген суды. Содан бір кезде сол Алла тағаланың өзі күшімен бір жерден бұлақ атқан. Сол бұлақ қазір істеп тұр деп айтуға болады. Оның жәм-жәм су дейді. Жұрттың бәрі солардан бәрі ішіп жатыр, су алып жатыр. Біз де сол аздап іштік, үйге де келдік. Тек осы рәсімнен кейін зәм-зәм суын ішуге болады. Ыдысқа құйып та әкетіп жататындар көп. Қонақ үйлер жыл 12 ай қызмет етеді. Әсіресе қажылық маусымда бос орындар болмай қалады. Арабтар бұл жағында ескеріп, осындай шатырларды орнатқан. Палаткаларда қажылыққа келген адамдар тұрады. Намаз уақытында барлығы тоқтайды. Дүкендер жабылады, көшедегі адамдар да маңдайларын сәждеге тигізеді. Азан оқып жатқан уақытында ешкім жұмыс істей алмайды, бәрі де сол түседі, мешіттің ішіне кіріп, бәрі де сол оқиды. Далада оқиды, ішіне сыймағаны. Бірақ енді соны жағы мешітті кеңейтіп жатыр. Жан жағы құрылыс деген үлкен. Қазір біз Джамаль Нур тауының етегінде тұрмыз. Джамаль деген сөз араб тілінен аударғанда тау деген мағынаны білдіреді. Мысалы бұлар Арафат тауын Джамаль Арафат деп атайды. Сол сияқты міне біз тұрған Джамаль Нур тауының
Үстінде біздің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламға ең алғаш рет Құранның сүрелері түсіп бастаған. Дәл осы біз тұрған жерден Мекке қаласы тура бір алақандағыдай көрінеді. Мұхаммед пайғамбарлық келгенге дейін осы жерде ойға шомылып отырғанды ұнатқан деседі. Тауға шыға берісте қоқыстың жағалай жайлағанын көресің. Маймылдар жұрттан қалған асты ішіп, қарындарын тойдырып жүрсе, ешкілердікі не жорық дерсің? Міне, Джамаль-Нұр тауының төбесінде өзіме керемет осындай Ахмат деген дос тауып, екеуіміз тілдесіп, сырласып, пайғамбарымыз туралы әңгімелесіп отырмыз. Бүткіл қазақ еліне сәлем! Бұл жақтың арабтарымен біріккен араб әмірліктеріндегі арабтарды салыстыруға болмайды. Бұл жердегі халық байлыққа аса ұмтылмайды, бірақ үлде мен бүлдеге орануға мүмкіндіктері бар. Қасиетті жерде өмір сүргенден кейін солай шығар. Сырт көз сыншы демекші ауған азаматының пікірі осындай. Арабтың жап-жас балалары міне Джамаль-Нұр тауының төбесіне көтеріліп, пайғамбарымыз жүрген жерге бұлар да осында келіп, міне, өздерінің дұға тілектерін тілеп жатыр. Таудың басында намазға жығылып жатқан жамағатты көруге болады, және шөл басатын кішігірім шайханаларды да салып тастаған. Жаңа көтерілген кезде малмандай терлеп, шаршаған едік. Таудың төбесіне көтеріліп, тілек-тілеп дұға оқығаннан кейін, таршағанымыз басылып, таудың үстінде өздеріңіз білесіздер ғой, қатты самал соғып тұрады. Бір рахаттанып қалдық. Енді мысалы Джамаль-Нұр тауына барған кезде, яғни Құран түскен тау. Енді адам ол жерге әрине мін іздеп, сын іздеп бармайды. Ол жерге сен таза мінәжат ету үшін барасың. Бірақ дегенмен де мысалы сондай бүкіл мұсылман қауым үшін қасиетті жерді адамдар енді қолда бар алтынның қадірі жоқ дегендей, біз әрине қаншама мың километрді артқа тастап сол жерге барған кезде Джамаль-Нұрға көтеріліп тұрып, шіркін біздің қазақтың жерінде болса, қазақ оны гүл жайнатып қояр еді ау деп ойладық. Мекке қаласы көне ғасырларда Мекке маңызды сауда-саттық жолдарының түйіскен тұсына айналады. Осы жолдар арқылы Орта теңіз жағалауларына Арабиядан, Үндістан мен Африкадан піл сүйектерін, тері, былғары бұйымдар жеткізілді. Мекке арқылы Иран мен Йеменнен шыққан көпестер Үнді теңізі, одан Қызыл теңіз жағалауларына жол тартты. Сауда-саттық үлкен табыс әкелді. Біздің жігіттер ұшақпен Меккеден Эр-Рияд қаласына жол тартты. Қос шаһардың ара қашықтығы 876 шақырым. Эр-Рияд сөзі қазақшаға аударғанда бақ деген мағынаны білдіреді. Жоғардан қарағанда расымен шөл даланың ортасындағы бақты көргендей әсер қалдырады. Бұл қалаға келудің де өз себебі бар, оны кейінірек айтамыз. Сауд Арабиясы мен Біріккен Араб Әмірліктерін экономикалық тұрғыдан салыстырар болсақ, Сауд Арабиясының мұнай қоры да, бюджетінің ақшасы да Біріккен Араб Әмірліктерінен бір 10 есе көп шығар енді. Бірақ парадокс, бұлар кейінге қалып кеткен. Енді шамасы экономикалық реформаларды бұлар кеш жүргізсе керек. Дегенмен де болмасаң да ұқсап бақ демекші, Сауд Арабиясы Біріккен Араб Әмірліктерін қуып жетуге енді барын салып жатыр. Екеуі көрші орналасқан мемлекеттер ғой, әрине бір-бірімен бәсекелестігі бар деген сияқты. Мысалы, қазір біз жүрген Эр-Риядты енді Дубаймен мүлде салыстыра алмайсыз. Бұл енді жер мен көктей айырмашылығы. Дубай деген инфрақұрылымы жағынан, барлық жағынан енді керемет дамып кеткен ғой. Бірақ Эр-Риядта да Дубайдағы сияқты биік ғимараттар бар. Міне, біз қазір тұрған Біріккен, кешіріңіздер, Сауд Арабиясындағы ең биік ғимарат Аль-Мамляка деп аталады. Оның биіктігі 99 қабат.
Ол жерде бүткіл қаланы тамашалауға болады. Қала алақандағыдай көрінеді екен, біз қазір сол жерге көтеріліміз. Эр-Рияд бұл Сауд Арабиясының ресми астанасы. Мұнда зауыт фабрикалар жоқ. Саяси шаһарды арабтар көркейту үшін барын салып жатыр. Есесіне соңғы жылдары туристер көптеп ағылуда. 77-ші қабатқа келген кезде басқа лифтқа отырдық. Өзіңіз жерде екі ақ кнопка бар екен. 77, 99. Қала өте шашыран орналасқан. Қанша ағат ұзындығы? 67 километр. Ұзындығы 56 ұзындығы 70 шақырым. Сонда бұлардың бас жоспары болмаған ғой бұрыннан, не шамасы? Бұл әуелде міне, мен қайдан. 60-шы жылы бұларда 140 мың адам болды. 140 мың. Эр-Риядта 140 мың. Осыдан 20 жыл бұрын. 80-ші жылдары 1 миллионға шейін жетті. Бұл 2000-ші жылдың басында бұлар уже 4 миллионға жетті. Қазір 6 миллион қалып тұрып жатыр. 30 жылда 6 есеге өсті. 20 жылда қараңыз, 20 жылда 40 есе өскен, а? 40 есе өскен. 40 есе өскен. Қала әуелде көп бұнда үйлер болған, жай нашар саман дейдім. Саман қатты, жерді жерді. 60-шылары бұлай табылып көп. Оның іші бағасы өте жоғары болған уақытында ақшаптары көп түсті. Сол кезде қаланы көп жерін бұлар қалай болса сол жоқ неге жібергенде мұнай ұстасқан ысырып тастаған ысырып тастағанда қайтадан жаңа мынау коттеджес сала бастаған. Негізі бұлар сонда коттеджде тұрған жақсы көретін болып тұр ғой, иә? Қарасаңыз көп қабатты үйлер жоқ мүлде. Енді аз болып бар, где-то 7-8 қабатты үйлер, бірақ өте аз саны. Сондықтан былай қарап тұрсаң, енді генеральный план болды ма болмады ма деп мен айтамын, бірақ былай қарасаңыз бұнда парк дегендер аз, жаңа тарап парк дегендер аз, сосын вообще ағаштар өте аз. Израильмен салыстырғанда айтыңызшы аға, енді олардың климаты, қоршаған орта тура осындай ғой. Осындай енді деп айтуға болады, бірақ олар еврейлер еңбекқор. Еңбекқор олар. Енді мынау кабельдер арасында соны қолдан бірінші рет дүниежүзінде бірінші рет кабельдер арасында қолданған. Тамшылап суару. Иә, тамшылап суару. Оның арқасында қанша бір жерлерін көп өтті. Қазір енді бау бақша деп айтуға болады олар үшін. Иә. Бурдж-аль-Мамляка әлемдегі ең биік 50 ғимараттың тізіміне енеді. 1999 жылы құрылысы басталып, 2002 жылы аяқталды. Ең үздік дизайн атағының егері. Ғимараттың ішінде сауда-саттық орталықтары, кеңселер мен тіпті мешітте бар. Құрылыс жұмыстарына кеткен шығын көлемі 385 миллион долларды құрады. Сауд Арабиясының қазіргі королі Салман ибн Абдул Азиз Аль-Сауд өзінің атынтай жомарттығымен күллі әлемге аты шықты. Ол таққа отырған күні халқына 30 миллиард доллар таратқан, барлығына бөлген кезде 2 айлық есептік көрсеткішке тең болып шықты. Эр-Рияд қаласында біздің жігіттер Астанада өтетін экспо көрмесін насихаттады. Арабтар қазақтарды мұнайлы ел ретінде таниды. Арабтар 2010 жылы Шанхайда өткен экспо көрмесінде күллі әлемді таң қалдырғаны бар. Олар бұрын соңды болмаған 1600 шаршы метрлік LED экранды көрмеге қойды. Ал павильондары 6000 шаршы метрді алып жатты. Сондықтан Астанада өтетін шараға да арабтар дайындықтарын бастап кеткен. Турды хабардың Сауд Арабиясындағы саяхаты мұнымен аяқталмайды. Келесі бағдарламамызда біздің жігіттер қасиетті Медина қаласына аттанады. Түйе базарын көріп, арабтарға қонақ болады.